Енді вандализмен айналысқандарға ескертусіз бірден айыппұл салынады. Өйткені өңірде қоғамдық мүлікке зиян келтіріп, тәртіпке бағынбайтындар қатары тыйылмай тұр. Жыл басынан бері 15-ке жуық адамның құқық бұзушылық жасаған анықталған, жергілікті халықпен түсіндіру жұмыстар жүргізілсе де нәтиже жоқ дейді мамандар. Аймақта тарихи мәдени ескерткіштер, табиғи кешендер үнемі бақылауда. Мемлекет меншігіндегі мүліктердің бүлінбеуі де күн сайын қадағаланады. Алайда нысандарға қасақана зиян келтіріп жүргендер жоқ емес. Мәселен, 4-ші шағын аудандағы жартасты соқпақ қоршаулары жөнделген күннің ертесіне қайта бүлініп қалады. Тіпті бейне бақылау камераларын сындырып кететін көрінеді. Тазалық мәселесі де көңіл көншітпейді, дейді әкімдік мамандары. Күнделікті апта сайын мына жерде деген жұмыстар атқарылып жатыр, бірақ жасалатқан жұмыстары көрінбей жатыр деп айтсақ болады. Бүгін жасаған жерін ертең басқа жерін сындырып кетеді. Мына жағын жасау жатса, ар жағын сындырып кетеді. Тазалық жағына да сосын айта кетсек болады. Жаңа кішкентай зат балдардан бастап үлкен кісілерге дейін айтқымыз келеді. Мына мусорды арнайы жәшіктерге, мінекей каждый отырғыштың қасында арнайы жәшік бар, соған тастаса деп ойлаймыз. Бережно деп айтады ғой енді. Солай кішкене бір көзқарасымен қараса деп ойлаймыз. Ал тәртіп сақшылары теңіз жағалауында тәулік бойы тексеріс жүргізеді. Мұнда 100-ге жоқ камера орнатылған. Құқық бұзушылықты анықтауға осы құрылғылардың да септігі тиеді. Сондай-ақ рейдтік шаралар өткізіледі. Дегенмен ескертуді ескермейтіндер көп. Тиісінше оларға әкімшілік айыппұл салынады. Қоғамдық орында ластау және қоғамдық орында алкогольдік ішімдіктерді ішуіне және пайдалану және масаң күйде жүру, оларға әкімшілік кодекстің 440 және әкімшілік кодекстің 434 2-1 бөлігімен әкімшілік хаттама жасақталады. Олардың айыппұл суммасы 5 МРП. Ал Ақтау қалалық маңызы бар және елді мекендерді абаттандыру қағидаларын бұзған жағдайда ол азаматтарға 20 айлық көрсеткіште әкімшілік хаттама жасақталады. Қоршаған ортаны қорғау ортақ міндет, сондықтан жауаптылар өңір тұрғындарын қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті сақтауға шақырады. Мөлдір Батырбай, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.